Сабақтың тақырыбы банктік экспертиза. Банктік сараптама және инвестициялық жобаларды несиелендірудің орындылығы мен тиімділігін бағалау. Біріншіден, қарыз алушының инвестицияларын негіздеу мақсатында құжаттарды сараптау. Екіншіден, инвестициялық жобаның сараптамасы. Үшіншіден, инвестициялық жобаны қаржылық экономикалық бағалау. Төртіншіден, инвестициялық жобалардың тиімділік көрсеткіштерін есептеу. Бесіншіден, белгісіздік жағдайында инвестициялық жобаны бағалау. Инвестициялық несиелендірудің ерекшелігі клиент ұсынатын құжаттар пакетін қарау барысында банк бірінші кезекте инвестицияларды негіздеу мақсатында, атап айтқанда фирманың қызметіне, өткізу нарықтарының өнімдеріне, өндіріс үшін пайдаланылатын шикізат пен материалдарға, өндірістің қоршаған ортаға әсеріне, кредитті қайтару кепілдігіне қатысты сұрақтарға жауап алу мақсатында құжаттарды тексереді. Банк сондай-ақ озық технологиялардың, білікті кадрлардың және тағы да басқа қызметтердің арқасында бәсекеге қабілетті болып табылатынына көз жеткізуі тиіс. Мұндай сараптама, мынадай құжаттар негізінде жүзеге асырылады. Инвестициялық және инновациялық жобалар, техникалық, экономикалық негіздеме, бизнес-жоспар, экономикалық тиімділік есептері және қарыз алушының инвестициялық қызметін негіздейтін басқа да құжаттарға жататын жиынтық құжаттарды жасау үшін қолданылатын бастапқы құжаттар, атап айтқанда смета, калькуляция, анықтамалар және басқалары. Инвестицияларды негіздейтін жеке құжаттар. Инвестициялық жобаның банктік сараптамасы екі кезеңнен тұрады. Алдын ала талдау осындай схема бойынша жүзеге асырылады. Біріншіден, ұсынылған инвестициялық жобаны тіркеу және оны инвестициялық жобалардың ақпараттық дерекқорына енгізу, яғни банк инвестициялық жобалар шығын орташа және үлкен болып бөлінетін тиісті ақпараттық массив қалыптастыруы тиіс. Инвестициялық жобаға алдын ала талдау және бағалау жүргізу. Үшіншіден, инвестициялық жобаны талдау мен бағалауға қатысты жобаның тапсырыс берушілеріне жауап беру. Алдын ала сараптама нәтижелері бойынша мынадай шешімдердің бірі қабылданады. Жобаға терең сараптама жүргізу, кәсіпорынның қаржылық жағдайын бағалау және инвестициялық жобаларды жүргізу туралы. Келесі, кредит беруді жүзеге асыратын банктің басқа да бөлімшелеріне жобаларды беру туралы. Болмаса, алдын ала талдаудың қанағаттанарлықсыз нәтижесіне немесе жобаны белгілі бір шарттармен қаржыландыруға мүдделі инвестордың болмауына байланысты қазіргі уақытта одан әрі жұмыс істеу мүмкін еместігі туралы. Инвестициялық жобаны қаржылық экономикалық бағалау. Инвестициялық жобаларды сараптаудың негізі оның қаржылық экономикалық бағасы болып табылады. Ол Біріккен Ұлттар ұйымы жанындағы өнеркәсіптік даму ұйымының жалпы белгілі бағалауына негізделеді. Соңғы 3 жыл ішінде кәсіпорынның қаржылық жай-күйін бағалауды, инвестициялық жобаны іске асыру кезеңінде кәсіпорынның қаржылық жай-күйін талдауды, өнімнің негізгі түрлерін өндірудің шығынсыздығын талдауды, инвестициялық жобаны іске асыру процесінде кірістер мен ақша ағындарын болжауды, инвестициялық жобаның тиімділігін бағалауды қамтиды. Жобаның техникалық-экономикалық сараптамасының негізгі элементі осындай қағидаттар негізінде жүзеге асырылатын инвестициялардың тиімділігін бағалау болып табылады. Инвестицияланатын капиталды бағалау инвестициялық жобаны пайдалану процесінде таза пайда мен амортизациялық аударымдар сомасы есебінен қалыптасатын ақша ағынының көрсеткіштеріне негізделеді. Екіншіден, инвестицияланатын капиталда ақша ағынының сомасы да міндетті түрде осы құнға келтіріледі. Бұл ретте инвестициялау процесінің әрбір кезеңінде сараланып жүзеге асырылады.
Үшінші, ақша ағынының дисконттау процесінде әр түрлі инвестициялық жобалар үшін пайыздың дифференциалды ставкасын таңдайды. Төртінші, дисконттау үшін пайыздардың әр түрлі ставкалары, атап айтқанда капиталдың орташа өлшенген құны, орташа депозиттік немесе кредиттік ставка, кірістің жеке нормасы, инвестициялардың тәуекел деңгейі мен өтімділігінің пайдаланылуы мүмкін. Инвестициялық жобалардың тиімділік көрсеткіштерін есептеу. Жобалардың тиімділігін бағалау қағидаттарына байланысты бірқатар көрсеткіштер пайдаланылады. Негізгі көрсеткіштердің бірі таза келтірілген табыстың есебі болып табылады. Мұндағы жылдық ақшалай түсімдер N жыл, I дегеніміз дисконттық ставкасы және IS бастапқы инвестициялар. Тиімділік көрсеткіштер жобаның барлық өмірлік циклы ішінде жинақталатын барлық жылдық ағындар мен нақты ақшаның жылыстауы арасындағы айырманы дисконттау жолымен алынған шама ретінде анықтайды. Егер тиімділік көрсеткіші артық нөлден болса, онда жобаның инвестициялауға қабылданғаны жөн. Егер тиімділік кем нөлден болса, онда жобаны қабылдамау керек, өйткені ол шығынды, және егер тиімділік нөл болса, онда барлық шығындарды жабады, пайда әкелмейді. Белгісіздіктің негізгі себептері технологияларда өзгерістер, құрылыс мезімдерінің бұзылуы және тағы да басқалары болып табылады. Сондықтан банктер инфляцияның инвестицияларды бағалауға әсерін анықтайды. Жобаның сезімталдығын талдау және шығынсыздық пен сенімділік баламасын талдау нәтижелерін бағалауы тиіс. Сараптама жүргізудің негізгі принциптері сарапшының кәсібилігі мен құзыреттілігі, инвестициялық жобаның барлық аспектілерін кешенді талдау, сандық баға беруге болатын белгілі бір критерийлердің болуы, бизнес-жоспардың барлық негізгі бөлімдерін бағалау критерийлерін есепке алу, сараптама жүргізу процесінің жоғарғы объективтілігі, сараптама жүргізушінің бірнеше көздерден ақпаратты тексеруі және алуы, резидентке сараптама жүргізуге жәрдемдесу, сараптамалық процеске қатысушылардың инвестордан және жоба бастамашыларынан тәуелсіздігі, сараптамалық бағалаудың объективтілігі мен болмауы, сараптама жүргізудің барлық кезеңдеріндегі құпиялылығы. Банк сараптамасы әдетте қарыз алушының инвестицияларын негіздеу үшін құжаттарды сараптаудан басталады. Олар компанияның қызметі, оның өнімдері, өндіріс шикізаты, кадрлар, экологиялық саясат, несиені қайтарудың басты кепілдіктері тұрғысынан тексеріледі. Банк өнімінің технологиялардың, кадрлардың бәсекеге қабілеттілігін тексереді. Мұндай құжаттарға инновациялық жобалар, бизнес-жоспарлар, тиімділік есептері, бастапқы құжаттар және осы жобаға инвестицияларды негіздейтін басқа да құжаттар жатады. Мұндай сараптаманы арнайы бөлім немесе консалтингтік фирманың сарапшысы жүзеге асырады. Осы тақырыпты зерттеуде пайдаланылған әдебиеттер тізімін келесі слайд презентациядан қарай аласыздар.